Так, ондық бөлшек натурал санға бөлуді орындау балалар бүгінгі. Сағын мақсаты. Так, енді мына қараңдар, амалдарды орындау бірінші тапсырма. Қараңдар да тексеріп шығыңдар, бәрі дұрыс па, дұрыс емес па? Дәптерге жазып отырып тексер. Ағай, Ау, қате. қай жеріне? Қате. Қай жеріне қате? Қате, асы қате болады. Неге? Қате. Неге қате? Жауабы 0,7 шығады. Е 0,7 шығып тұр ғой. 10,5-ті 15-ке бөлген кезде 0,7 шығып тұр ғой. Экран көрініп тұр ма сендерге? Я, қай көрініп тұр. 0,7 жазылып тұр ғой. Дұрыс екен ағай, қосу бар екен. Дұрыс, дұрыс. Одан кейін 0,7-ге 1,8-ті қосты. 2,5 болды. Енді екінші мына әсін тексеріңдер. 8,5 шығады дейді. Дұрыс па, дұрыс емес па? Қосуы дұрыс. Дұрыс па? Ағай, екіншісі дұрыс. Екіншісі де дұрыс. Жақсы. Екеуі де дұрыс. Келесі. Так, оқи қой, кәне, Сүлеймен Жанерке. Тік бұрыштың ұзындығы 9,6 сантиметр. Ал ені одан 6 есе кем. Тік бұрыштың ауданын табыңдар. Тік бұрыштың емес, тік төрт бұрыштың. Тік төрт бұрыш. Ағай, көбейтеміз. 6 есе кем десе бірінші бөлу керек. Енін тауып алу үшін, 9,6-ға бөлу. Тауып үшін көбейтеді. 1,6 сантиметр болады дейді. Дұрыс па? 1,6. Дұрыс. Енді ауданын тау үшін, тік төрт бұрыштың ауданын тау үшін қайтеді? Ұзындығы мен енін көбейтеді. 9,6-ны 1,6-ға көбейткені дұрыс па? Тексеріңдер. Дұрыс. Дұрыс болады ағай. Олай болса, тік төрт бұрыштың ауданы қанша болады екен? 5,136 сантиметр квадрат. 15,136 сантиметр квадрат. Жақсы. Келесі мына теңдеуді шешуді қарадар, тексеріңдер. Дұрыс па, дұрыс емес па? Бірінші қосындыны тауышы қайтеді, азайтады. Одан кейін егіз көбейтті. Дұрыс болды. Бөлген кезде осылай шығады. Дұрыс болады. Осыны дұрыстап тұрып, өздерінде біліп алыңдар. Неше бала қатысып отырсыздар өздері? 6 бала ма? 6 бала. 5-6 бала. Класста қанша бала бар? 17. 17 бала. 10 бала жоқ. Қайда олар? 12 бала кірмеді. Староста кім? Айтыңдар класс жетекшіге. Жарай ма? Мен қазір бұл жерде көрсетейін, sonra фотоға түсір кәне староста. Ол түсір. Фотоға түсір де класс жетекшіге жібер. Анжарап келен. Нұғман Жанерке қатысып отыр, міне Сүлеймен Жанерке, Арна, Аянат, екпін. Түсірдің ба фотоға? Фотоға түсір де жібер класс жетекшіге. Так, келесі. Келесі сеп, сәйкестікті тексереміз. Бәрі бөлімдерді тексеріңдер, дұрыс па екен? Бәрін тексеріп шығыңдар. 5 есеп. Бүтін 187-ті 6-ға бөлгенде қанша шығады екен? 0,645. Жақсы, ол дұрыс екен. 6,2-ні 2-ге бөлсе қанша шығады екен? 3,2. 3,2 болады. Сол қате болып тұр, 3,2 емес қанша болу керек? 3,2. 6,2-ге. 6,2-ні бөлеміз. 6,2-ні бөлеміз 2-ге. 3,1 болады. 3,1 болады ағайын.
Ekinin içinde kaç Екі tane? болады, бірден береміз. Бүтін Үш оннан бүтін бір. бір Мына жерде болады. бұл қате болып тұр. Қанша болу керек? 3,1. 3,1. Ondan bir болу керек. Тағы да табындар қане қате бар ма екен? 15,19 үшке бөлгенде дұрыс па қараңдар? 5,10. Үшіншісі дұрыс. Ол дұрыс. Үшінші дұрыс болады. 25,116 4-ке бөлгендегі тексеріңдер. 116 4'e versin. Дұрыс. Dürüst. 4 болады. 6,14'ü 8'e bölgендегі тексеріңдер. Дұрыс. Дұрыс. болады, ағай. Дұрыс, иә. 6,14'ü 8'e бөлгенде 4,8 болады. Жақсы. Так, келесі мына тапсырмаларды орындаңдар. Sonra WhatsApp'қа жіберіңдер, тексерейік кімдікі дұрыс, кімдікі қай жерде қате бар екен. Жарай ма? Ağay online mekte orundayımız mı? Сосын орындайсыз, мынаны орындап болғаннан кейін. Так, қане мынаны орындаңдар. Бірінші теңдеу шешуді орындаңдар. 1, 2, 4, 6 есеп. Орындаңдар да WhatsApp'қа группаға жіберіңдер. Жарай ма? Топқа. Жақсы, ағай. Біріміз тексеріп, біріміз қатеміз тауып көрейік. Қане. Әдемілеп шығарып дұрыстап жіберіңдер WhatsApp'қа. 4-ші, 5-ші есепті. Так, мынаған 2 минут, анаған 2 минут, 4 минут, барлық 12 минут уақыт берем. 11-15 кетті ма? Ну, о где-то 11-25, 11 жарым болып қалайын дегенде тексереміз. Жарай ма? Жақсы, ағай. Жақсы, ал кірсін. Екран бәрі жақсы көрініп тұр ғой, я? Иә, ағай.
Ағай, теңдеді бірінші сөтірі 21 2-ден 4,41. Al көрейік, WhatsApp'a берді ме, кім берді? Кім берді балалар? Бірінші теңдеуді қалай шығарамыз? Теңдеуді шығарамайсыздар ма? Қане міне қара. Бірінші теңдеуді қара, шығару үшін. Бірінші бөлеміз. Дұрыс айтады. Бөлеміз. Арна дұрыс айтады, бөлеміз. 4,41-ді Бөлеміз. 21-ге. Тең 0,21. Сонда x тең болады. 0,21. 0,21 болады әрине. Так, екінші теңдеуді бірінші не істеп алу керек? Бірінші, Қосып алу керек, а? аға мен айтайыншы, азайтамыз. Азайтамыз. Жоқ, 11-ден 6-ны азайтамыз. азайтамыз. 1,16-ға Қосамыз. қосамыз. Ағай, қосамыз. Қосамыз, дұрыс айтады. 133,2. 133,2-ні қосамыз. 11,16. Сонда 12-сіміз тең болады. Бөлеміз. Өшір ана музыканы. Қосамыз 12-ті. 12. Жоқ, қосқанда қанша болады? 133,2, 11,16 қосқанда қанша болады? Қанша болады? Бол тез. Қанша болады? 11,16 қосқанда 133,2. 114,8 болады. 44,де. 144,8. 144,8 болады. Енді осыдан x-ті табу үшін 144,8-ді 10-ға бөлеміз. Қанша болады 10-ға бөлсек? 10,44. 10,144. 14,148 болады болар. 14,148. Өтір алда қарай бір орын жыл салады. Міне осылай болу керек. Келесі мына тапсырманы орындады, бірінші тапсырманы. Тез едіңдер. Неге жай орындарсыңдар? Бірінші азайтыңдар, қанша болады? Азайтсақ. Ағай, мен соның ең соңындамын. Жақсы, молодец, Арна. Ағай, мен сіздің текеліңізге 5-ші тапсырманы жіберіп қойдым. 5-ші тапсырманы жіберіп қойдың ба? Ал балалар көрейік қане. Арнаныкін. Арнаныкін қарайық балалар. Қане. Қисық түсіріпсің ғой балам ол. Бізге көрінген ыңғайсыз болып тұр. Так, бірінші 4,123-тен 2,134 алғанда 1,187 болады дейді. Аған түрден есептемейсің ба? Ау. 89. Аған түрде есептемеймін. 1,189. Оны 21-ге бөлген кезде 0,9. 19. Дұрыс емес қой. Қарайық. 2,189-ды бөлейік. Нешеге? 21-ге. 21-ге. 21-ге бөлейік. Бірден береміз. Бірден берсек 21. 60-да қанша болады? 7 болады. 79 болады. 79-ның ішінде 21 нешеден бар? 4-тен бар,
Жоқ, 4-тен көп Төрттен. болады ғой деймін. Асып кетеді ғой 4-тен. 3-тен берейік, иә? 3-тен. 3 жерде бірің 3. 3 жерде 2-ң 6. 6 тұтайық. 9-дан 3-ті алсақ. 6 болады. 7-тен 6 алсақ 1 болады. 16. 16 дейді, арғай кете береді. Көрдіңдер ме? Бұл жерде сонда бөлінбейтін нәрсе ғой. Сонда 16 қалдық қалып қалды. Сонда бұның есептің жауабы қалай болады? 13 бүтін балалар. Көрдіңдер ме? 13 бүтін 21 болады да. Жай бөлшек шығады екен. 21-ден 16 шығады екен. Бұл есепте. Баған түрінде, баған түрінде есептеу керек па? Ау. Иә, Баған түрінде. Былайдан есептеп, былай жазуға да болады. Сен 16 арғай бөлгенде 21-ге бөлінбейді ғой, 21-ге. 21-ге. Келесі екінші есеп шығардыңдар ма? Кім шығарды екінші есепті? Мен енді. 65-тің 197-тен азайтқанда 0,45 қанша болды? Азайтқанда 65 бүтін 152, 65 бүтін 152. 52 болды. Оны 52-ге бөлейік. 1 бүтін 26. 1 бүтін 126. Так, 126 дейсің ба? 2 жерде 2-ң 4, 2 жерде 5-ің 10, 6 сақ, бұл жерде 1, бұл жерде 3, так, 32, 6-тан береміз, 6 жерде 2, 12, бір ойда 2, дұрыс айтып отыр, иә. 1 бүтін 126 болады, иә, мынадай? Иә. Мынада 1 бүтін 126 болады. 1 бүтін 126 болады бұл. Келесін есептендірем келесіз. Келесін 13-ті қосқанда 16 бүтін 138. 16 бүтін 138 болады. 16 бүтін 138-ті 13-ке Bunu bölüyoruz 13'e. бөлеміз. Қанша болады? Жоқ. Қанша болады? 6 бүтін. Қанша? Қанша болады? 1 бүтін. Бірдеңкі қате екен. Я 16 бүтін 138-ді 13-ке бөлеміз балалар. Бірден береміз. 13. 16-тан 13 33. 33-тің ішінде 13 2-ден. 2-ге көбейтсек 26. 13-тен 26-ны алып тастаймыз. 7-тен бұл жерде 78 болады. 78-дің 1 бүтін 26 болады ағай. 6-дан 1 бүтін бар. 26. 1 бүтін 26. Я, бұл да 1 бүтін 26 болады екен, ә? Иә. Бұл да 1 бүтін 26 болады екен. Келесі, мынаны қосындар ал. 1 бүтін 85-ке 3 бүтін 25-ті. 5 бүтін 110. 5 бүтін 4 бүтін 110. 110 болады. 4 бүтін 110. Я, 5 бүтін 10-дан 1 деп те алуға болады, ә, сонда? Я, соңғы өтірден кейінгі соңғы 0-ді алмай қойылады. 5 бүтін 10-дан 1-ді 34-ке бөлімдер ал. Я, қанша болады? Ол 5 бүтін жетпейді, сондықтан 0 бүтін. 0 бүтін 115. 0 бүтін 115. Я, бірден берілет тұрыс 0 бүтін 115 дейді. Келсесіңдер ме Арданың айтқанымен? Иә ағай. Я. Я, 5 бүтін 10-нан 1-ді 34-ке бөлген кезде 0 бүтін болады, соны бірден бересің, 34, 11-ден 4-ті алған кезде 7 болады. Бұл жерде 4-тен 3-тен 17, 170, 170-дің ішінде 5-тен. Дұрыс, ә? Менде тек бірінші есеп қана қате екен. Молодец, Арна. Мен осы Арна сияқты шығарып көресіңдер балалар барлықтарың. Арна сияқты оқысаңдар барлықтарың жақсы сондай болатын. Бүгін сабаққа жақсы қатысып отырған Арна. Мынаны фотоға түсіріп неге жіберсейші группаға, шығармаған балалар шығарсын. Так, жақсы. Енді біз келсеміз келесі онлайн мектеп тапсырмаларына. Ағай, сіздің бұл не?
Ау. Жібергеніңіз? Жаңа жігер шығарған есептер ғой. Міне мына есеп. Син. Енді онлайн ойнаймыз ба? Онлайн орындаймыз енді міне. Ондық бөлшектерді онға жүзге, осындай 0,1, жібердіңіз. 100-1, 0,1-1 көбейту және бөлуді үйренесіңдер. Так. 5,10-нан алтыншы сабағын 126 ойнаймыз ба? ондық бөлшегін онға көбейтуді, Тыңдаймыз видео. ондық бөлшекті натурал санға көбейту ережесін пайдаланып орындайық. Енді берілген ондық бөлшекті 100-ге көбейтейік. Түсінікті болып жатыр ма балалар? Иә, аға. Иә, ағай. Сол сияқты берілген ондық бөлшекті 1000-ға көбейтсек, көбейтіндінің мәні де 5126-ға тең болады. Сонымен ондық бөлшекті 10, 100, 1000 және сол сияқты сандарына көбейту үшін көбейткіште неше нөл болса, ондық бөлшектегі үтірді сонша цифрға 10-ға қарай жылжыту керек. Түсінікті міне, 1 нөл болса, 1 орын жылтасын. 2 нөл болса, 2 орын жылтасын. 3 нөл болса, 3 орын жылтасын. Түсінікті ғой, Иә, аға. Енді Қазір көреміз. Қазір тез орындап көресіңдер. Мына шығаруым жерді нетпей қойып, мына тапсырмаға көрейік, бірден. бірінші тапсырма. Ал бірінші тапсырма. Бірінші ең азы қайсы болады? Бәрін шығармаңдар бірінші. Шығарып алайық ал. Біріншісін шығарайықшы ал. Қанша болады бірінші шығарғанда? 1,5. 47 болады, бұл? Артқа қарай Бірін- өтіп жұтамыз ғой. Екіншіде қанша болады? Екіншісі 35. Жоқ, 0,1-ге көбейткен өтір Aa, алты. 1,035 болады. 1,035. Ағай, біріншісі. Мына көбейткен өтір қайтеді, алға 1,54. қарай 2 орын жылжиды. Иә, Ағай, 0,143 біріншісі. болады. Иә? Ал мына Ағай, 100-ге біріншісі. бөлгенде қайтеді? 100-ге бөлген кезде, так, мына жерде 100-ге бөлеміз, сонда бұл жерде өтір алдыға қарай жылжиды, бұнда да. Алдыға қарай жылжиды, 0,0, Иә. 0, содан кейін 1, содан кейін 5, 4. 4. Так, мынаны 10-ға бөлгенде өтір қайтеді. Алдыға жылжиды. Алдыға Алдыға жылжиды. жылжиды. 4 бүтін болады. 4 бүтін. 0,6 болады. 4,106. Енді қарайық, ең азы қайсы? Ең азы 47. 1,100. Мынау болып тұр ғой. 0 бүтін, 0,00. Мынау аз болып тұр енді. Ең азы осы болып. Так, одан ең азы қайсы? 0,1000-нан 143. Иә, ол қайсы мынау ғой, иә? Иә. Иә. Одан кейінгі шыққан қайсы болды? Одан кейсі 1,1000-нан 35. 10,135. Одан кейін қайсы болды? Мынау болды ғой, 4 бүтін. Ең үлкені Иә.
Ana өшірейік бұнаны. Осылай бірінші есептеп алу керек та, содан кейін барып шығарып өсу ретімен қою керек. Міне, тек жауабын тапқанға мәз болмай, есепті қалай шығарылатынын жақсылап тұрып көру керек. Шығарып көру керек. Ал көрейік басайық міне. Міне дұрыс болды бәрі. Тұп-дұрыс. Міне бәрі дұрыстап түсіндіретіні. Көрдіңдер ме? Сонда естеріңе сақтап, 100-ге бөлген кезде өтір алды қарай жылжиды 2 орын. 0,1-ге көбейткенде де өтір алды қарай жылжиды. 0,1-ге көбейткенде де. Өйткені 0,1 деген сөз 10-ға бөлу деген сөз ғой. Я? 10-ға бөлу деген сөз 0,1-ге көбейту деген сөз. 100-ге көбейту деген сөз ол артқа қарай жылжисың 2 орын. Бәрін дұрыстап есептеп. Так. Енді белгісіз аны табу керек. Ол үшін не істейміз бірінші? Мына жерде бірінші ақшаның ішін істеп аламыз. Ағай бірінші ақшаның қанша болады? 4,28. Иә, 1,129-дан азайту керек. Қаншаны? 1,28-ді. 1,128-ді. Сен 0,0-1. Қанша? 6,4 аға. Сонда қанша шығады? 0,0-1 шығады. Да, қазір уақыт бітіп қалса арғай орындайсыздар балалар. Оны 6,84-ден бөлеміз 0,1-ге. 0,1-ге. Тең болады. 684. 684, иә. Бөлген кезде мынау. Міне дұрыс балалар. Так. Екі тапсырманы орындадық. Қалған тапсырманы осылай орындаңдар, жарай ма балалар? Жақсы ағай. Жақсы. Иә? Ағай. Мен біраздан кейін Google Meet'пен шақырып, кімдікі қалай орындағанын бәрін тексеріп, бағасын қойып беремін. Так, мен қазір шақырам, 11:40 па, 12-ден 20 кеткенде шақырам. Жарай ма? Google Meet'пен шақырам, Google Meet'пен. Жақсы, онда орындап. Орындайсыздар ма, өздерің орындай аласыздар ма? Ағай. Тағы көрсетейін, тағы біреу міне, қарам. Мынада 36 болады дейді. Неге? Өйткені 460-ты 0,1-ге көбейту керек. 46 болады, 46-тан 10 аласың міне, 36 міне. Міне 3 тапсырманы жасадың міне, орны оңай. Так, теңдіктегі орындаушы бос ящикқа қандай санды қою керек дейді. Қара міне. Не істейміз? Жаңа да X-пен тауып аласың міне. Бірінші 105-ті 0,1-ге көбейтесің, одан шыққан санды 10-ға бөлесің, одан кейін барып азайтасың міне. Сонда 56 0,1 шықты міне. 4 тапсырманы орындадық міне. Арғай шығарасыңдар қойдың, 1, 2, 3, 4, 5 тапсырма қалды. Ағай. Жарай ма? Иә. Ал орында. Иә. Сау болыңыз.